Кедергісіз бизнес. Бүгін Петропавлда облыс кәсіпкерлерінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы алғашқы форум өтті. Жиында бизнестің дамуына кедергі келетін түйткілді мәселелер талқыланып, кәсіпкерлердің сұрақтарына жауап берілді. Бұл облыс кәсіпкерлерінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы өткізу отырған алғашқы форумы. Елбасы міндет айқын. Ол шағын және орта кәсіпкерлікті қолдау әрі дамыту. Себебі бизнес алға басса, еліміз көркейіп, халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайы жақсара түседі. Осы орайда кәсіпкерліктің дамуын тежейтін әкімшілік кедергілерді жою мәселесі бүгінде өзекті. Біздің министрлік, мемлекеттік қызмет істері министрлігі, соның аумақтағы департаменттерінің негізгі жұмысының бағыттарының бірі ол осы бизнеске әртүрлі кедергілерді жою, тексеруші қадағалаушы органдардың заңсыз әрекеттеріне кедергі жасау, сондықтан да қандай сұрақтар бар екен, қандай проблемалар бар екен өз құлағымызбен естіп, осы мәселелерді реттеуге жәрдем беріп. Қазір атаңда өз кәсібіңді ашуда мемлекет тарапынан үлкен қолдау бар. Мәселен, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы 2010 жылы іске қосылды. Осы күнге дейін жоба аясында өңірде соммасы 99 миллиард теңге болатын 750 өтініш мақұлданды. Енді бизнес субъектілерінің өз ісін өрге еш кедергісіз домалатуы керек. Бұл ретте осындай кездесулердің өткендігі дұрыс дейді облыстық кәсіпкерлер палатасының директоры Тұрар Ысқақов. Борьба с коррупцией наша палата активно работает. Сыбайлас жемқорлықпен күресуде біздің палата ауқымды жұмыс жасайды. Түрлі механизмдерді қолдана отыра сол бағытты іс атқарамыз. Қоғамдық кеңес кәсіпкерлердің құқығын қорғау кеңесі сынды ұйымдармен бірігіп түйткілді мәселелерді шешеміз. Себебі бизнес субъектілерінің ісін өрге домалатуда кедергілер болмауы керек. Жиын соңында форумға қатысқан кәсіпкерлер өздерін толғандырып жүрген сұрақтарын қойып оған тұшымды жауап алды. Риат Шони, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.